Биыл республикалық қазынаның шығындары тағы 2 триллион 200 миллиард теңгеге артпақ. Бұл қаражат Тоқаевтың сайлау алды уәделері мен жолдауын жүзеге асыруға жұмсалады. Осыдан бірер сағат бұрын Сенатта 2023 жылдың бюджетіне енгізілетін өзгерістер таныстырылды. Тек депутаттардың алдына келген шенеуніктер оны таныстыра алмай әлек болды. Сұраққа нақты жауап бермек түгілі екі сөздің басын қоса алмаған мемлекеттік қызметшілер сенаторлардың ашуына тиді. Мән-жайды жиында бақылаған тілшіміз Саят Ермектен сұрайық. Ол бізбен дәл қазір байланыста. Саят, кеш жарық, үкіметтегілерге бүгін не көрінді? Шенділер нақты қай сұраққа келгенде шексіп қалды? Қайырбек, Сенаттың мәжіліс залы бірнеше сағатқа мектептегі сыныпқа айналды деп айтсам артық болмас. Шенеуніктер оқушы, ал депутаттар мұғалім. Мұғалім сұрақ қояды, ал оқушылардың сабаққа дайындалып келмегені көрініп тұр. Мәселен, сенаторлар газдандыру жобаларына қатысты көп сұрақ қойды. Алайда энергетика министрлігінің шенділері ежіктеді де қалды. Жиналған жоқпыз ғой. Сондықтан жауаптарды нақты бергендер дұрыс деп есептеймін. Рахмет. Жауап бере аласыз ба? Жоқ. Сіз жауап бере аласыз ба? Қазір жауап бермеймін, бірақ біз ертең өкінішке орай келуге... сіздің сөзіңізді бөлемін. Дайындалмай келгенсіз, өкінішке орай. Дұрыс емес қой, мынау не жауап сіздерде? Бас десе құлақ дейміз, ұят емес пе? Бүгінгі презентацияға көңіліңіз толды ма? Көңілім, енді бестің ішінен баға қоятын жоқ, үш деп қоямын. Өткен себебі мен өзім толғандырған сұрағымды қойдым. Алайда өкінішке орай, мына уәкілетті органдар я өздерінің цифрын нақты білген жоқ, я не туралы сұрақ қойылған, оны білген жоқ, я мемлекет тілде оны жауап берген жоқ. Олар көбірек егерде сыртқа, өңірлерге көбірек шықса, барса, қараса, мәслихаттармен етене жұмыс істесе, менің ойымша осы бүгінгідегідей көп сұрақ қоймайтын еді. Халықтың жағдайын білмейді дейсіз ғой, нақты жағдай. Иә. Енді нақтыланған бюджеттің көрсеткіштеріне тоқталсам, биыл республикалық қазынаға 19 триллион 300 миллиард теңге қаражат түседі, ал шығындар одан әлдеқайда көп, 22,5 миллиард. Осылайша қазына 3 триллион 200 миллиард теңге тапшылықта болады, ал Тоқаевтың ұлттық қорға қол салуды қысқартыңдар деген ескертуін билік бұл жолы елепті. Былтыр 4 триллион теңге трансферт алса, биыл небәрі 800 миллиард. Десе де бюджет шығыстары қолақпанда 2 триллион 200 миллиард теңгеге көбейген. Бұл қаражат Тоқаевтың жолдауымен оның сайлау алды бағдарламасын жүзеге асыруға жұмсалмақ. Нақтырақ айтсақ, оның ішінде 109 миллиард теңге халықты ауызсумен қамтуға бағытталады, яки 2023-те билік ауылдардың 96%-ына таза тіршілік нәрін тартамыз деп отыр. 95 миллиард теңге армияны жаңғыртуға жұмсалады, білім беру мәселелерін шешуге 54 миллиард теңге бөлінген, халықты әлеуметтік қорғауға 234, денсаулық сақтау саласына 149 миллиард жұмсау көзделген. Ал Екібастұз бен Петропавлдағы апаттардан кейін билік жылу электр орталықтарын салу мен жөндеуге биыл 69 миллиард теңге бағыттап отыр. Электроэнергетикасын дамытуға 74 миллиард теңге бөлінген. Осы орайда еліміздің сыртқы қарызына ерекше тоқталғым келіп тұр. Мен сұрақ қойдым, тыңдайық. Қазір Қазақстанның сыртқы қарызы қанша, және оған қызмет көрсету үшін 2023 жылы қанша қаражат бөлінеді? Мемлекеттің қарызы 25,3 триллион теңгені құрайды. Ол 24,4% жалпы ішкі өнімге шаққандағысы. Бұл норма ма? Бұл норма. Норма 28%. Ол бәрі лимиттің шегінде орналасқан. Оны біз өтеу үшін биылға 2,5 триллион теңге қарастырылып отыр. Тағы да қосымша 1,8 триллион теңге, оны біз обслуживание дейміз, сол қарызды соған сондай қаражат жұмсалатын болады. Ең қызығы, бюджет биылда тапшы, сол дефициттің орнын толтыру үшін үкімет не істейді? Үкімет тағы да сырттан қарыз алады. Осылайша мемлекеттің берешегі ұлғая береді, ұлғая береді. Тағы бір маңызды мәселе, бұл әскери қызметшілер, полиция, ұлттық қауіпсіздік комитеті, мемлекеттік күзет қызметі сияқты органдардың қаржыландыруы да артады. Оларға 2,5 триллион теңге бөлінбек. Ақша көбіне жалақы арттыруға жұмсалады екен, алайда жоғары лауазымды шенеуніктердің күзетшілері мен ұлттық қауіпсіздік жауапты қызметкерлердің жалақысы құпия болып шықты. А кому будут увеличивать зарплату, на сколько процентов? Я эту информацию вам не могу сказать.
Потому что это секретная информация? Да, потому что это секретная информация. А почему казахстанцы не имеют права знать, сколько получают наши сотрудники СГО, КНБ и Минобороны? Насколько будет увеличена их зарплата? Я еще раз повторяю. Я будет увеличено, насколько не можем предоставить эту информацию. Елбасы туралы заңның күші жойылғаннан кейін Нұрсұлтан Назарбаевтың кеңсесін қаржыландыру қысқарады деп қаржы министрі өткенде сендірген еді. Тұңғыш президенттің кеңсесіне қазынадан бұған дейін 5 миллиард 600 миллион теңге бөлінген еді. Тек биыл Назарбаев канцеляриясының бюджеті небәрі 130 миллион теңгеге қысқарады екен. Қорытындылай келе, депутаттар 2023 жылға арналған нақтыланған бюджет жобасына шикі деген баға берді. Бірақ алда әлі комитет отырыстары өтеді, түзетулер жан-жақты талқыланып барып қана парламенттің жалпы отырысына шығарылады, ал біз келесі жиынға шенділер жақсылақ дайындалып келеді деген үміттеміз. Қайырбек, сөз сізде. Рахмет, еске салайын, бізбен байланыста болған әріптесім Саят Ермек.